Түркілердің алғашқы мекендеген жері. Алтай тауларында. Дәстүрлі қазақ қоғамы бөлінген әлеуметтік топтар. Ақ сүйек пен қара сүйек. Қазақ газетінің редакторы. Ахмет Байтұрсынов. Қазақ халқының дәстүрлі баспанасы киіз үйдің сүйегін жасаумен айналысатын шеберлер. Үйші. Қарахан кесенесі орналасқан қала. Тараз. Абай Құнанбаев қай жерде оқыды? Ахмет Риза медресесі. Аристотельдің органон ілімінің бүкіл кешенін жинақтап, ретке келтірген ғұлама. Әл-Фараби. 1867-1868 жылдардағы реформа бойынша Орынбор генерал-губернаторлығына енген облыстар. Орал мен Торғай. -1836-1838 жылдары аралығында болған көтеріліс. Исатай мен Махамбет бастаған көтеріліс. Ұлттық валюта теңге айналымға енгізілді. 1993 жылы 15 қарашада. Ленинград қаласы үшін соғыста дзот амбразурасын кеудесімен тосып, кеңес одағының батыры атағы берілген қазақ. Султан Баймағамбетов. Көшпелілердің ежелден отырықшы егіншілік мәдениеті дамыған өңірді ата. Оңтүстік Қазақстан, Жетісу жері. Қазақтардың көшпелі қоғамының кедейленіп қайыршыланған, отырықшы өмір салтын қабылдаған бөлігі. Жатақтар. Ұлы Жібек жолы бойымен халықаралық сауданың жоғары деңгейде дамыған кезеңі. 9-шы ғасыр мен 13-шы ғасырдың басы. 19-шы ғасырдың екінші жартысында Қазақстан жерінде мыс өндірілген зауыт. Спасск.